Армыстар, Карашанак телеарнасын көрермендері, сіздермен бірге мен Өтепберген Қарасай. Бүгінгі күнгі келіп жеткен ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Алдымен қысқаша шолу жасайық. Ақбұлақ ауылының бүгінгі келбеті қандай? Ауданымызда 800-ге жуық халық бар, бірлігі мен берекесі жарасқан Ақбұлақ ауылдық округі жыл сайын көркейіп, халықтың да жағдайы жақсарып келеді. Бізде ауыл өмірімен танысып, қариялармен жүздесіп қайтқан едік. Ақбұлақ ауылдық округінің іргетасы 1747 жылы сыр бойынан қоныс аударған халықтың келуімен қаланып, Алғабас деген атауға ие болған. Дархан даланы мекендеген жұртшылықтың сол кездегі тыныс тіршілігі туралы дерек көздері сирек болғанмен, жайлаудың төрт-түлік малға толы болғаны жайлы ел арасында әңгімелер жоқ емес. 1908 жылы Украинадан қоныс аударған 300 үйлі мұжықтар бұл елді мекенде Миргородка деп атаған. Көптеген ұлттардың басы қосылған бұл жер достық пен бірліктің, ұлттар арасындағы татулықтың мызғымас ордасына айналған. Ауылдық округте біраздан бері күн кешіп жатқан қарияларымызда баршылық. Бір шаңырақ астында үбірлі-шүбірлі болып, ауылдың өткені мен бүгінін білетін Серікбай ақсақал мен Әсия әжей осы жерде көптеген жұмыстар атқарыпты. Бізде 65 жыл отбасы құндылығын сақтап келе жатырған қазыналы қарттарымызбен жүздесіп әңгіме өрбіткен едік. Енді директорымыз да жақсы болды, боп дейтін болды қақол. Оның артынан қар жауып келді. Ол да жаман болған жоқ. Сосын Мұратбай. Бәрі де жақсы өз жерде. Қойсақ қозы болды ғой. Осында қозы білмеймін, неше жеті атар қой болды. Енді жылқы болды. Жақсы болды ауылымыз, енді пекарный өзінен бәрі, мына кемпір пекарнийде істеді 15 жыл пекір болып, атаққа шығып, облыс нанын келіп алып осы, енді жақсы болдық. 1929 жылы Алғабас кеңшары, 1930 жылы украиндық қоныстанушылар орын теппен Миргородка Свет ұжымшары құрылды. Соңғысының төрағасы болып Донбастан келген шахтер Солов, ал ауылдық кеңес төрағалығына Беленький тағайындалған. Кеңес одағы кезінде тың және тыңайған жерлерді игерушілердің келуіне байланысты 1954 жылы Миргородский кеңшары құрылды. Ауылдың бүгінгі тыныс тіршілігі әлеуеті көңіл қуантады. Ауыл балаларына білікті ұстаздар тәлім тәрбие беріп, олардың тұлға болып қалыптасып, мамандық таңдауына жол ашуда. Сонымен қатар білім ошағының оқушылары толықтай ыстық тамақпен қамтылып отыр. Елбасының рухани жаңғыру мақаласы аясында мектеп ордасында осы бағытта арнайы сабақтар өткізіліп, мектеп мұражайына балалар жиі келіп, ауылдың тарихы, көне мұрағаттармен танысып отырады. Мектеп директоры да оқушылардың білім мен тәрбиені қатар алып шығуына жан-жақты қолдаулар мен жағдайлардың қарастырылғанын алға тартып отыр. Ақбұлақ мектеп балабақша кешені бұрын Ақбұлақ мектебі болып құрылған. 78-ші жылдан бері жұмыс жасап келеді. Бұрынғы мен білетін басшылары Максим Усманович, Клара Мұратовна, содан кейін Ержан Мұқтыбаевич деген басшылар қызмет атқарған. Бүгінгі таңда мектебімізде 28 педагог жұмыс жасайды және 100 оқушы білім алуда. Сонымен қатар мектебіміздің жанында Еркетай шағын орталығы бар. Мұнда 25 бала тәрбиеленуде бүгінгі таңда. Қазіргі таңда ауыл халқына фельдшерлік-акушерлік пункті, мәдениет үйі, ауыл кітапханасы үздіксіз қызмет етуде. Ауылда өткізілетін әр шараны, түрлі мәселелерді ауыл әкімі ақсақалдар алқасы бірлесе шешіп, түрлі жұмыстар қоян-қолтық атқарылуда. Аға буын өкілдері ауылдың бүгінгі келбеті ажарлана түсіп, берекесі мен бірлігі тарқамай күн кешіп жатқандарын қуанышпен айтып отыр. Осы жерде биыл 23 жыл болады, алла қаласа тұрып жатырмын. Бірінші келгенде бұл Миргород қойсақ қозы болды. Қар жауып, аман жолға болыс директор сақ қозы болды. Мен өзім механизатор болдым, комбайн айдадым. Сосын мұтымыда слесар, моторист, сварщик, түрлі-түрлі. Қандай жұмыс керек болады, жұмыс, сондай жұмыстарды атқарып жүрдім. Несі бойынша, қажеттілік бойынша. Енді кейін жағы СПК болды, Ақбұлақ ақыры олда жабылды. Сосын өзіміз бас-басымызға, өз әлкімізға күн көріспенен кеттік ол жылдары. Кейін енді мынау елінің жағдайының
желуіне байланысты кішкене ауылымыз жақсарды, газ келді, свет келді, су енді бұрындан да бар еді, суда мылтырдан бері арзандады да енді бағасы. Әзір тұрмыс жағдайымыз жақсы. Енді мен өзім осы ауылдың тұрғынымын, осы ауылда туып өстім, осы ауылдан енді зейнеткерлікке шықтым. 45 жыл жұмыс істедім. Енді жұмысымның өзі мал маманымен байланысты болды. Мал маманым осы ауылда малдың қауіпсіздігін сақтап, сол ветеринария жөнінде бөлімінде көп істедім. Енді осы жерде туып өскен 1965 жылы бала болсақ та осы сапқыз құралды. Сапқыз құралғанда енді отделениелерді Пугачевтің мына Қызылтал отделениесін, Миргород отделение, үш отделение осында қосылды. Енді ең ірі қой сапқозы болып құралды. Енді жан жақтан жаңағы кісілер келе бастады сапқозы болғасын. Бірінші мал жаны сосын барып егістік болды. Енді ең көлемі үлкен сапқоздың біреуі осы. Ауылдық аймақ болғаннан кейін негізінен халық мал шаруашылығымен айналысып келеді. Округ аймағында 28 шаруа қожалығы, 3 жауапкершілігі шектеулі серіктестік жұмыс жасайды. Олардың біреуі егіндікпен, екеуі бақша егінмен айналысса, қожалықтардың басым көпшілігі мал шаруашылығымен мал азығын дайындаумен айналысады. Агробизнес 2020 бағдарламасы аясында 6 шаруа қожалығы мемлекет тарапынан ұсынылып жатырған қолдау арқылы 30 миллион көлемінде несие алған. Өз жұмысын дөңгелетіп отырған азаматтармен кездесіп, ой бөліскен едік. Родился в этом селе и вырос, закончил школу, поступил в институт на инженера, закончил, вернулся в село, продолжая отцовское дело, получаем от государства помощь в виде кредитов, субсидий, на животноводство, субсидирование техники. Могу пожелать удачи всем в селе. Советую молодежи работать в селе. Ақбұлақ ауылындағы ең өзекті мәселелердің бірі электр желісін қайта жаңғырту болатын. Ол жұмыста толық шешімін тауып, аудан басшылығы бұл мәселенің толық шешілуіне мұрындық болды. Қазіргі таңда жаңа трансформаторлар қойылып, ауылға келіп қызмет атқарып жатырған жастар мемлекеттік үймен қамтамасыз етіліп, алдағы күндері жатақхана, бөбекжай тұрғызу жоспарланып отыр. Баршаңызға белгілі, Бөрлі ауданы көптеген ұлттар мен ұлыстардың мекеніне айналып отырса, ауылдық округте өзге ұлт өкілдері өмір сүріп, барша ауылдастарымен ауыз біршілікте күн кешуде. Оның өзі ауылдағы ағайынның береке бірлігін, тиянақты тірлігін көрсетеді. Приехала с семьей в 69-м году, 2 марта. И вот до сих пор проживаю, работала. Родили трое детей. Дети все живы-здоровы. Все работают. Я все эти годы, сколько прожила в Акбулаке, никуда не въезжала, никуда. Вообще, в семью. Менің ұлтым башқұрт болады. Осы ауылға 50 жыл бұрын көшіп келдім. 9 жасымдан осында тұрам. Енді ұлтымды сатпағанда да, бірақ қазақ деп айтуға болам. Осында мектеп бітірдім. Біз көшіп келгенде ұлттар көп болды мұнда. Енді көбі көшіп кетті. Осында мектеп бітірдім. Мектеп бітіргеннен кейін осында трактордың курсын бітіріп, тракторист болып жұмыс істедім осы ауылда. Әке-шешем осында еңбек етті, ағаларым. Олар енді бәрі марқұм болып кетті. Өзім тұрмысқа шықтым 18 жыл. 4 балам бар, 6 немерем бар. Бірақ олар енді семейінің жағдайымен Россия жақта. Өзім осында, бауырым бар осында. Соған көмектесіп жатырмын, пенсияға шықтым осыдан. Осы ауылға айтатыным, тек қана рахметім. Осында өстім, ешкім де мені білген жоқ. Өзім де қазақша да сөйлеймін, 3-4 тілде сөйлеймін. Ауылдың бүгінгі келбеті, бүгінгі атқарылып жатырған жұмыстар ел алдында. Бірлігі күшті ел озат демекші, ауылдың гүлденіп, көркеюі сізбен біздің атқарып жатырған жұмысымыздың нәтижесіне байланысты болмақ. 800-ге жуық халқы бар ауыл ажарланып, әлеуметтің әлеуеті арта берсін.
Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Аман, сау болыңыздар.